Ассалаумағалейкум. Chevrolet Nexia автокөлігі. Қараңыз, общий бір сыртын түсіріп жіберейін. Сырттан қарағандағы сыртындағы виді. Бұл Chevrolet Nexia Ravon R3. Бұрынғы Chevrolet Aveo K250 автокөлігінің базасында жасалған. Алдыңғы фарлары. Бұл жерде көрдіңіздер, оптика, алдыңғы оптикасы фарысы. Мына жерде дневные ходовые огни, противотуманник. Решеткасы бар. Средняя комплектациясы. Бұл жерде кондиционер, автомат коробка и обычный диск. Салонына келетін болсақ, салоны мынадай. Артында стеклоподъемник. Енді іші жаман емес. Бірақ толық 3 адам отыратын болса, сәл кішкентайлау. Артындай. Багажнигіне келетін болса, багажнигі былай немен кнопкамен ашылады. Ескінде. Так, багажник. Багажниктің кеңдігі жақсы. Біраз зат салуға болады. Мына жақта запаскасы, домкрат, кілтпен. Көрдіңіздер, бұндай әдемі орнымен. Балон 14 запаска балон. Мына жерде салонда жанып тұратын светі бар. Бұл отырған эроглонасс системасы. Багажниктің есігі кнопкамен, және мына жерде кілттің салатын несі бар. Кілтпен ашылады. Ал енді ішіне кіретін болсақ, көрдіңіздер, оны есікті ашқан кезде мындай несі бар. Есік ашық тұр деген көрсетеді. Так, ал енді ішіне келетін болсақ, алдыңғы орны, алдында отырған адамға кең, жайлы, өзіме ұнады. Өткен мына кеңдігіне енді сөз жоқ. Мына жерде консоль бар. Терезелердің электропакет. Мына айналары көрдіңіздер ғой, мына жерде бүйтіп немен электронна қозғалады. Мына средний комплектация болғандықтан мына жерде кнопка бар. Мына терезе, мына айна өзі ашылып жабылатын. Бірақ бұл комплектацияда енді жоқ. Мына приборный панелі. Көрдіңіздер ғой. Мына жерде автоматтың парковкада тұрып деп. Мына енді көріп тұрғанда бензобактың көрсеткіші, температура, тахометр, спидометр. Қазіргі менің жүрісімне 22.900-ге жетті. Мен қаланың ішінде жүретін болғандықтан, қаланың ішінде мен активно жүрем. Қаланың ішінде 13 литр бензин жейді. Сонымен бірге бұл комплектацияда алдыңғы противотуманка жұмыс жасайды. Және артқы противотуманка жұмыс жасайды. Көрдіңіздер ма? Приборный панельде жанып тұр. Так, мына печкісіне келетін болсақ, қазір күн салқын болып тұр енді бізде. Қазір жылыда тұр. Кондиционер бар. Кондиционер жұмыс жасайды. Кондиционер жақсы жұмыс жасайды. Жақсы салқындатады қыстың кезінде. Кешіріңіздер. Жаздың кезінде. Жаздың кезінде жақсы салқындатады. Жазда қолдандым. Автомагнитолы.
автомагнитолада AUX бар система, Bluetooth, радио енді екостан бар. Bluetoothқа қосылатын мүмкіндігі бар. Бардачогын қарасақ, бардачога енді шамалы сәл орын аздау. Мына жерге А4 қағаз әрең сияқты сыймайды даже. Бүйтіп бұрақ қоясың шамалы, домалатып. Олай істемесе сыймайды. Мына жері осындай, есік карталары пластмасса. Полный комплектацияда мына жерде матамен тұрады. Коробкасы автомат, 6 ступень. Коробкасы жаман емес, жүрісі. Былай қарай аударсаңыз механика болады. Тектроник. Өзіңіз қолмен ауыстырып. Қырға шыққан кезде, таулы аймақтарға жүрген кезде, осылай мына механикамен қолдануыңызға болады. Ручнигі. Ручник бар. Мына жерде антизаностың системасы бар. Мына жерден көресіздер. Қазір мен кнопкасын бассам антизанос сөнеді. Қайтадан бассам қайтып қосылады. USB-дің разъемі бар. Және де мына жерде прикурительдің орын тұр, бірақ прикурительдің өзі жоқ. Зарядкамен зарядкаға қолданам бұл жерде. Аварийка енді мына жақта неге тұрғанын білмеймін. Енді мына жаққа қарай қойып қойған. Кейбіреулер айтып отыр, мына жерде тұрған ыңғайлы шығар деп. Бірақ өз басыма ешқандай қиындық тудырып отқан жоқ, ешқандай ыңғайсыздық тудырғанын көрген жоқпын. Жақсы, жаман емес. Ортада сағат көрсетілген. Сағатты көрсетіліп тұрады. Мына жерде көріп тұрсыз андай біздің неде водитель жақ беттегі күннен қорғайтын, айна орналасқан. Не үшін екенін түсінбедім. Айна бізге не керек? Мына жақта да тоже сондай айнасымен бар. Айна үлкен қылып көрсетеді. Осылай енді қазір капотты ашып көрсетейін сіздерге. Капотное пространство. Моторы 1.5 мотор, дох деген доқтың моторы 1.5 16 клапан. Бұл жерде 16 клапан, компенсатор емес. Заводтағы книжка бойынша әр 40 мың 30-40 мың километр сайын нені клапанда регулировка жасап тұру керек. Мына жерде бурдың насосы, аржағында компрессор, кондиционердікі. Заводтан келген кезде ненің кондиционердің трубалары ешқандай термо қапталмаған. Мен өзім мына жерде қаптадым. Шамалы пайдасы болар деп, өйткені жаздың күндері ыстық болған кезде өзі ыстық бар, мотордың ыстығы бар. Сонымен мына ішке салонға барам дегенше жылып кетуі мүмкін деген оймен өзім мына жерде орап қойдым енді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мына пространство, мына жерде мост, мына далада тұрады енді, қараңыз. Мына жерде негізі жалпы бір орап қойған дұрыс. Неге десеңіз, мына су теген кезде мына жерде екі тесік көріп тұрсыз, осы екі тесіктен балшық су кіреді. Осы жерде жабылу керек еді, қол босамай жүр енді. Осы жерде көріп тұрсыз, мына балшықтар шығады. Осы жерге заглушка резинка салып қою керек. Мына жерде омыватель бачогы бар. Гордың несі бачогы. Енді мына жерде мынау заводтан шыққанда осындай мына қақпақтың ішінде резинка болады. Бұл резинка сәл майда жіберетін болғандықтан көрдіңіз, сатылып кетіп тұр. Май жіберген енді. Критичный емес. Басқа крышка немесе іштегі резинкасын ауыстырып жіберуге болады. Жаман емес. Және тағы бір айта кететін жайт, мына жерде көріп тұрсаңыздар, мына стеклоомывательдің мына жерде шлангысы бар, иә. Мына шлангы сәл көрдіңіз ғой, напрягать етіліп тұр, мына жер шамалы тартылып тұр. Сол созылып, үзіліп кетуі мүмкін. Бір-екі рет үзіліп кеткенде жағдай болған. Шамалы не рассчитан.
жалпылама айтқанда машина жаман емес. Осы жарты жылдықта 22.900 километр жүрісі бойынша машина өзін жақсы жағынан көрсетіп жатыр. Қазір печка қосылып тұр. Так, печка бойынша мына жерде көріп тұрсыз ғой, мына жерде тек бетке ұратын бар, аяқ пен бетке ұратын бар, тек қана аяққа ұратын бар. Сосын заводтан шыққан кезде мына терезеге және аяққа, және тек қана терезеге қойған кезде автоматты түрде кондиционер қосылады. Бірақ мен қазіргі кезде бұл автоматты түрде қосылмау үшін мынаның ішінде мындай темір тіл тұрады, мына қосып тұратын, соны мен алып тастадым. Ешқандай зиян болып тұрған жоқ. Кондиционер зато қосылмайды. Кондиционерді принудительный түрде өзіміз қоса аламыз. Алдыдан қараған кезде адам осылай отырады. Алды кең. Алды артына қарағанда кең. Жаман емес. Осымен осы машинаға қысқаша шолу жасалынды. Алдағы уақытта егерде бір жағдайлар шығатын болса, сіздерге көрсететін боламын.